Қайырлы күн баршаңызға. Менің арнама қош келдіңіз. Арнаға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Көп рахмет. Мұхамбет пайғамбардың дүниеге келуі. Күйеуінің мезгілсіз қазасы Әмина анамызға ауыр соққы боп тиді. Босанар уақыты таяған сайын қобалжып, мазасы қашты. Сондай мазасыз күндердің бірінде оның иығына бір ақ кептер ұшып келіп қонады. Әмина бұған таң қалды. Үрікпей отырған көгершінің басынан сипап еді, көңіліндегі қобалжуы жоқ болды. Жүрегі тынышталып, уайымсыз халге түсті. Бір күні таңдайы кеуіп, қатты шөлдеп еді, бір періште ғайыптан ұшып келді. Ол балдай тәтті бір кесе шәрбат ұсынды. Әмина шәрбатты ішкенде жаны жадырап, мейірі қанды. Сол кезде үйдің іші нұрға толып, шам жаққандай жарқырап сала берді. Толғақ туғызатын 9 ай 10 күнде келіп жетті. Әне-міне дегенше дүние есігін ең соңғы пайғамбар ашуы тиіс. Жесір әйелдің бала босануы қалай болар екен деген сұрақ Әминаның жұртын мазалап жүреді. Жеңіл толғақ белгі беріп бастаған сәтте, бізді сізге ұлық Алла қызмет қыл деп жіберді деп, үйге бірнеше хор қызы келіп кірді. Олар босанатын әйелдің бүкіл керек жарағын пейіштен ала келіпті. Нәрестені шомылдыратын алтын легені мен күміс құманы да дайын. Олар Әминаны ортаға алып, оп-оңай босандырып алды. Сәби дүние есігін ашқан сәтте, үйінің іші нұрға толып, айналаға шұғыласын шаша бастады. Хорлардың ең ажарлысы жаңа туған сәбидің кіндігін кесіп, Әминаның бауырына салды. Қараса, сәбиінің еріндері жыбырлап сөйлеп жатты. Бұл кезде Мұхамбет үмбетім деп туа сала үмбетінің қамын ойлап жылады. Ұлық Алла оның құлағына рахметім деп әуез келтірді. Сәби сол кезде барып жұбанды. Сәбидің денесінен жәннаттың жұпар иісі есіп тұрды. Періштелер жатырда жатқанда оны сүндеттеп қойыпты. Пайғамбар дүниеге келген күні Алла тағала миға сыймас мұғжизалар көрсетті. Бір күн бойына әлемдегі патшалардың жақтары қарысып, тілдері байланды. Олар нөкерлеріне әмір бере алмай сандырақтап кетті. Парсы патшасы Қысыраудың әлемде жоғалып күмбезді сарайы бар еді. Оны өз құдіретінің бір тірегі санайтын. Мемлекеттік ең маңызды пәрмендер сол сарайдан жарлық етілетін. Пайғамбар туғанда сол ғимараттың іргетасы шытынап, қабырғасы құлады. Қысыраудың есі шығып, қорқып кетті. Барлық жұлдызшы балгерлерін шақырып, мұның себебін сұрады. Құмалақшылар бал ашып еді, өздері қара терге түсті. Құмалақтар белгі бермей жатып алды. Жұлдызшылар аспанға қарап еді, жұлдыздар бір-бірімен жарысып, Аллаға тәкбір, пайғамбарға салауат айтып тұр екен. Ешкім еш нәрсе айта алмады. Тек бір-біріне ақырдың пайғамбары туылды. Бүгін сиқыр атаулы тоқтады. Бұл соның нышаны шығар деп сыбырласты. Дымы құрыған Қысырау сасқаннан көріпкелдер көсемі атанып кеткен Саттыққа адам жіберді. Ол сиқырдың күшімен 300 жыл ғұмыр кешкен әккі бәле еді. Мұхамбет туылған күні оның тынысы тарыла берді. Келген хабаршыға ақиреттің пайғамбары есік ашты. Бұл аласапыран көріністер соның белгісі деуге зорға тілі келді де артынша жан тәсілім етті. Сол түні ғасырлар бойы жанып тұрған зәрдіштердің оттары лап етіп сөніп қалды. Отты өшірген ышқына жарысқан желдер еді. Олар пайғамбар туылды дегенді ести сала Меккеге қарай асығып бара жатты. Зәрдіштің абыздары отты қайта жағуға қанша тырысса да, қуаныштан ұйтқи соққан жел оған мүмкіндік бермеді. Бұған дейін Сауа дариясының суы тартылып, түбінде ғана сыздықтап ағып жататын. Мұхамбет дүниеге келді деген сүйінші оның да құлағына жетті. Ол пайғамбарды көрем деген ышықпен арындап аққан кезде бітеліп қалған бүкіл бұлақтың көздерін еріксіз ашып жіберді.
буырқанып аққаны сонша арнасынан асып Меккенің іргесіне жетті. Періштелер келіп, сауа, жетер, сабыр қыл демегенде бүкіл қаланы алып кетер еді. Меккенің айналасына бұрын-соңды өспеген сан-санақсыз түрлі гүлдер мен шөптер қаулай шықты. Олар, мүбәрак пайғамбардың табаны бізді бір кеп басар ма екен деп, жапырағын тосып жататын. Ұлы өзгерістен бейхабар Мекке жұрты, ойпырмай, бұл не керемет, 1000 жылдан бері шықпаған өсімдіктер пайда болыпты деп таңғалысып жатты. Әлемдегі асқар таулар басындағы қалың қарын сілкіп, біз де бір Мұхамбеттің нұр дидарын көрер ме екенбіз деп, Мекке жаққа көз тігіп тықыршып тұрды. 7 қат көктегі 8 пейіште иеміз келді деп қуанып есіктерін ашты. Бүкіл әлемдегі жан-жануар, ұшқан құс, жалпы жәндік атаулы Мұхамбеттің туылғанын естідің бе деп бір-бірінен сүйінші сұрап жатты. Ал періштелер өздерінің Мұхамбеттің нұрынан жаралғанын білуші еді. Оның нұры тәнге түсіп, пәни есігін ашқанда, олар мұндай сәт тіршілік тарихында бір-ақ рет болады деп, бірі қалмай көктен Меккеге қарай құлдилай құйылып жатты. Олардың қалың лек болып ағылғаны сондай, Мұхамбетті ұзақ көріп тұра алмады. Кейінгі лек алдыңғы лекті ығыстырып еріксіз ағызып әкетіп жатты. Мұхамбет келді деген хабарды естігенде қуаныштан қара жердің жүрегі дүрсілдеп соғып сала берді. Жүрек лүпілінің күштілігі сондай, өз кіндігінде мінсіз айналып тұрған жер ана ауып кетуге шақ қалды. Мұхамбеттің туған сәтін көрем деген күндіз бен түн таласты. Бұл сахар уақыты еді. Түн кезегін күндізге бермей тұрып алды. Ал күн болса, кезегімді бер деп түнмен тіресті. Осылай екеуі тартысып жатқанда, күн мен түннің қақ ортасында пайғамбар дүниеге келді. Оның шыр еткен даусын естіген кезде қасарысып тұрған қараңғылық, енді арманым жоқ деді де жылжып жүре берді. Сахарда бұлбұлдар салауат айтып, зікір әуендерін құйқылжыта шырқады. Бұған дейін ібіліс көкте періштелер сұхбатын тыңшылық қылып тыңдайтын. Пайғамбар туылғанда қанша жерден тырысса да көкке самғай алмай дымы құрып құлай берді. Әзірейіл бастаған періштелер жын періні қуалап жүріп сабады. Бақсы құшнаштардың долбар болжамы далбасалап кетті. Пұттар жаппай қирап жатты. Қағбадағы Құрайыштың пұттары да өздігінен жерге құлап, күл паршашы шықты. Олар пұттарды бірнеше рет қайта тұрғызды. Сынған жерлерін жөндеді. Сол кезде оларға тіл бітіп, дүниеге Алланың хабибісі келді. Оған 18 мың ғалам сәжде етіп жатыр. Біз де солармен біргеміз. Тік тұруға еркіміз жоқ деп бұлдырлады. Ұлық Алла барлық періштелеріне: куә болыңдар, Мұхамбетке рахмет қақпасының кілтін тапсырамын. Ақиретке дейін бұл күн оның үмбеті үшін берекелі һәм мерекелі болсын деді. Мұхамбет туылған соң ұлық Алла оған көрімдік ретінде Әминаның көкірек көзін ашты. Анасы ғайып әлемінің сырларын көріп тұрды. Кенет аспаннан бұлттардың бейнесінде періштелер келіп анасына: әй Әмина, ұлыңды бізге қос, Қағбаға барып Тәңіріне тәуәп қылсын, әлемнің 4 бұрышын аралатайық, әлемде оны көруге ынтық деді. Әмина келісті. Пайғамбар бұлтқа отырып дүниені кезіп кетті. Жердегі барлық орман, тоғай, тас, су, аң, құс оған жамырай сәлем беріп, өздеріне Алладан рахмет етуін тілеп жатты. Көзді ашып жұмғанша періштелер дүнияны шарлатып шықты. Шақалақты Әминаға қайта келіп тапсырды. Артынша иман жүзді 3 адам есіктен кіріп келді. Бірінің қолында күміс құман, екіншісінде зүбәржаннаттан жасалған леген бар. Үшіншісі пейіштің ағашынан жасалған бесік ала келіпті. Мұхамбетті легенге отырғызып, пейіштің кәусәрімен жуындырды.
Судың хош иісі бүкіл Меккені жайлап кетті. Пайғамбарды жібек жаялықпен құндақтап, бесікке бөліп тербетті. Құлағына бірдеме деп сыбырлады. Сосын Расул да оған ишарамен жауап қайтарды. Бұл Раузан періште еді. Ол пайғамбарға: «Ей Мұхамбет, бұ дүние сені неше мың жыл сағынышпен күткенін білесің бе? Бүгіннен бастап ақыл иелеріне рахмет қақпасы ашылды», деді сыбырлап. Оған Мұхамбет: «Мен де осы күнге зарығып жеттім. Менің үмбетім, Құдай қаласа, енді үмітсіз болмайды», деп жауап берген еді. Сосын Аминаға: «3 күнге дейін үйге ешкімді кіргізбе, періштелер кезекпен оған тәуіп етеді. Бұл ақырдың пайғамбары», деді. Ол кеткен соң Амина Аллаға шүкіршілік айтып жылап тұрды. Немерелі болған Әбдімүтәліп те қуанышы қойнына сыймай жүгіріп Қағбаға келді де: «Я Алла, немереме ұзақ ғұмыр бере көр», деп тіледі. Сол кезде Қағба оған иіліп: «Я Расулдың атасы, дүниеге Мұхамбет келді, құтты болсын», деді. Қағба сөйлегенде Әбдімүтәліп тілі күрмеліп талып қала жаздады. «Өңім бе әлде түсім бе?» деп үрей мен үміттің ортасында үйіне қайтты. Жолда бір яһудиді кездестірді. Ол Әбдімүтәліптен: «Бүгін түнде Меккеде бір бала туылды ма?» деп сұрады. Әбдімүтәліп оған: «Я, келінім жаңа ғана маған немере сыйлады», деді. Яһуди: «Онда сен пайғамбардың атасы болуың әбден мүмкін. Аспанда қызыл жұлдыз пайда болды. Мен білсем, бұл пайғамбардың нышаны», деді де сәуегейлік долбар айтып кетіп қалды. Қиялы сан-саққа жүгірген Әбдімүтәліп көңілі болса, бұл қалай болды деп үйіне көз салды. Үйдің төбесінде бір ақ бұлт қалықтап тұр. Бұлтты алып самұрық құс тегеурінмен басып қозғалтпады. Әбдімүтәліп мұны көріп қайран қалды. Немересінің тегін емес екенін шындап сезді. Туғанына 3 күн болғанда Мұхамбет анасы Әминаны жазбай танитын. Әкесін іздеп айналасына назар салды. Көптен бері мінілмей әбден шаң басқан ер тоқым мен үзеңгі жүгенге көзі түсті. Соған қарап-ақ әкеден жетім қалғанын түйсікпен түсінді. Көкірегі қарс айырылып ақ деп күрсінді. Ол күрсінген сәтте ғаршы да бір рет селк етіп сілкінді. Сол кезде ұлық Алла: «Әй Мұхамбет, сен менің хабибімсің. Қам жеме, мен сені жетімдіктен өсіріп жеткіземін. Кеудеңді ашып, жүрегіңнен хикметтің бұлағын ағызамын. Мұқатқан дұшпаныңа үстем етемін», деді. Сол кезде сәбидің жаны жай тауып, тәтті ұйқыға батып кетті. Нәрестенің туғанына 4-ші күн дегенде атасы немересін құшақтап иіскеді. Оған Мұхамбет деп ат қойды. Сол кезде үйге қонақ келді. Әбдімүтәліп оны бірден таныды. Ол жолда кездескен яһуди еді. Қонақ: «Әбдімүтәліп, немерен құтты болсын», деді. Ол сәбидің түріне қарап пайғамбарлық нышандарды анық байқады. Арқасындағы елшілік мөрді көрген соң ізетпен иіліп құрмет көрсетті. Нәрестеге тағзым еткен яһудидің қылығы Меккеге тарап кетті. Құрайыштың шынжыр балақ, шұбар төс шонжарлары ендігі жетпегені осы еді. Баладан құдай жасап, мына яһудиді албасты басқан екен деп мазақ қылды. Сонда яһуди: «Тәуратта бұл баланың барлық пайғамбарлық нышаны анық жазылған. Көріңдер де тұрыңдар, бұл бала 40-қа келгенде қамал алады. Оның атақ даңқы бүкіл патшалардан асып түседі. Ал есімі қияметке дейін батыс, шығыс, желдік, түстікте тоқтаусыз ұлықталып тұрады. Оның беделінен Құрайыш тайпасы адамзат тарихында қалады. Араб жұрты бұрын-соңды көрмеген өзгерісті бастан кешеді. Сол кезде мені еске аларсыңдар», деді. Сөйтті де өзі отанына көшіп кетті. Пайғамбар дүниеге келген күні Әбу Лақаптың күңі бұдан сүйінші сұрайды. Әбу Лақап сәбидің туғанына шын қуанып оған азаттық сыйлайды. Сосын: «Үйдегі шұбатты алып Әминаға апар. Күш-қуаты сарқылып әлсіреп жатқан болар. Шұбат ішіп әл жинасын. Ана сүтіне құнар бітсін», дейді.
кейін Әбу Лақап Мұхамбеттің даңқы шығып, Мекке жұрты оған ықыласты болғанда, өзінің күншілдігін жеңе алмады, қара басып онымен тіреседі. Қатыны екеуі оны өсектеуден аузы босамады. Ақыры екеуі де қарғысқа ұшырап тынды. Құранда оларды қор болған кейіпте сипаттаған сүре түсті. Бірақ мейірімді ұлық Алла сонда да оларға тозақта екі түрлі жақсылық нәсіп етіпті. Біріншісі, дүйсенбінің түнінде оларды азаптау толық тоқтайды. Екіншісі, сол күні шахадат бармағын сорса, одан салқын су шығады екен. Бұл оның Мұхамбет туған кезде жасаған екі түрлі жақсылығының қайырымы еді. Әділетті Жаббар Хақ оның ақысын жемеді. Жалғасы бар. Назарларыңызға көп рахмет. Оқыған Перизат Әділқызы Сияр Шәріп кітабынан лайк басып, комментарий қалдырып, арнаны қолдай отырыңыздар.